Өзбекстан республикасындағы әншілерді лицензиясынан айыруға қатысты дау біздің де эстрада өкілдерін бейжай қалдырмады. Алашапанда ағайындар әртістер ер сығылық көрсетсе, өмір бақи ән айту құқығынан айырады екен. Ал әзілкешті желіге желікпе видео жүктедің деп сахнаға шығуына шектеу қою қиын емес. Байқаусызда тойды ән айтып қойсаңыз да айыптысыз. Дилназ Ахмадиеваны таңғалдырғаны да осы. А тогда қайда жүру керек вообще? Сонда әншілер не істеу керек? Әндерін қайда айтады? Ванна петь. Ванна дома? Бұл деген сұмдық қой. Біріншіден шармашылықтың адамдарын шектей беруді тоқтату керек. Бізде бір кездері тек жанды дауыста ән айтатын заң шығарып, бәрін тазартамыз деген еді. Тазартсын, онда алтаға әнші қалады. Қайта бізге жақсы. Ал Роза Қуаныш қызының пікірінше, әртіс қашан да өз атына сай жүруі тиіс. Біз бүгінгі тәрбие құралына айналған адамдарымыз ғой деген халық әртісі, әншілерді өнерде де, өмірде де өнегелі жүруге шақырады. Тәрбиелі мәдениетті көрсету керек. Біз халықты тәрбиелейтін адамбыз ғой. Ал Әділжан Умаров қатаң талаптарды әлдеқашан тізіп қойған екен. Әріптестерінің түгелдей жанды дауыста ән айтқанын қалайтын ол, өнер адамдарына білімдерін, мәдениеті мен ізденімпаздығын арттыру керек дейді. Өйткені қазір сахнаның киесін түсінбейтіндер мен дайын асқа тік қасық болатын ұрлардың көбейгенін айтады. Меніңше лицензия деген нәрсе керек. Лицензия пайда болса, бізде сапа пайда болады. Көп деген бір жаңа орысша айтқанда, кто захотел, тот спел, жоқ. Бірі бәрін бақылауда ұстау үшін лицензия керек десе, бірі қазақ шоу-бизнесінің әлі оған дайын емес екенін айтады.